Е, досым, тұрса, е. Азан болды ғой. Е, азан болды. Ё-моё, досым, жаңбыр жауып жатыр ғой, блин, ё-моё. Біз тұрғанда жаңбыр Е, жауады. Сосын мына жерге бір паластар төсеу керек еді де. Е, айтпақшы, менің подписчиктерім ше, конкретно 10 лайк жинап тастапты ғой. Қойш. Е. Онда бүгін мен үйім шатырын жабатын болдық қой. Е, мынаны қарасай, ана жерде тұр ғой. Ана, анау, міне, мына жерде тұр ғой. Көрдің бе, міне тұр ғой ана. О, досым, келдік. Ей, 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 е, досым, онда кеттік, шығайық. Кет. Да ну, қазір біреумен төбелесіп қалсақ те, вообще дерзкий кетейін деп тұр ғой. Ей, онда бірінші не істейміз барып? Бірінші, әйтеуір, мен білетін едім, бір күрек па, бір нәрсе істеу керек те, досым, де. Кетті, бірінші ағаш сындырады, бірінші ағаш сындырады, бірінші ағаш сындырады. Қылғым күшті. Йо, да ну, досым, біз күрек нәрселер істеппіз да, біз дейтін күрек істемеппіз ғой. Анда балта, қылыш істеппіз да, күрек істемеппіз Е, ғой. саған қылыш берген едім ғой мен алдында. Иә, қылыш, қылышың тұр ғой енді сол. Ой. Так да, мынаған кіреміз да, вообще дерзко қылып жібереміз сол кез. Е, қайдос. Ау. Мен тауып ас. Вот и вот. Так, так, так. И. Е, қаяқта жүр анау? Е, түсе, талыңды өзіңе тұрсың ғой. Да ну. Е, түсе. Ну, сикош, сикош. Е, ма. Е, мына жерге бір үй істеп алу керек еді, е? Өзім осы жерде біздің Иә. секрет үйіміз болды қайта. Давай, досым, онда кішкене мыналарды алып, бүйтіп алып алайық та, күректерімізбен деңк деңк еткізіп істеп тастайық. Е, мына жерде бір жағынан бітеп тастау керек, алда тұншығып өліп қала жаздадым ғой. Да ну, тез тез, о, жерді қазып алайық. Так. О, мысық жүр, мысық жүр. Енді көрермендерім, рахмет десейші енді, 10 лайкты пытырлатып тастаған ғой. Көлемінде рахмет. Е, сосын да мен көрермендерімнің ше саны осы аптада көбейіпті. 70% көбейіпті. Бәсе, 10 лайкты тез жинап тастапты да. Осы аптада бір 10 подписчик бірден қосылыпты. Кет. Досым, барып сен нелер алып келе бер, мен мына жеткенше жабамын да. Топырақ па? Иә, топырақ. Менде топырақ жетеді ғой. Тоқта, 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 тоқта. О, сатыл. Так, қаш, досым. Вот, вот и вот. Досым, мен жеткенше жабамын, бүйтіп кішкене еңкейіп алып істейік. Е, так. Вот. О, вот, дерзко болды. Үстіне салып қоймайын ба? Мә, досым, үйің вообще әдемі болды де. Е, мен өзім үйіме кеттім, досым. Мен үйімді реттейміз да, досым, кішкене ремонттатып жіберейік де. Е, мен мына жерін жабамын. Вот, е, дерзко кетті. Ё-моё, мыналарды сындырып тастау керек еді, вообще шыққанға жаман мешать қылады екен. Е, тура мен үйімнің жанында егіншілік бар екен ғой, иә. Е, досым, соны әкеліп алшы. Кеттім. Сосын біздерге дейтін ақша табу керек еді, иә, бір бутылка өткізіп па, иә, иә? Иә. Бутылка өткізіп, әдемілеп тұрып. Егіншілік өзімізге жасап аламыз ба, біреудің тонап жүргенше, а? Егіншілік? Иә. Ол үшін бізге андай нелер керек қой, мәссаған. Қандай, дәндер ма? Тоқта, мынаның бәрін мен алып кетемін. Сәбіздер менікі, моё, это моё, морковь. Так. Қандай Вот. тілде сөйлейді, не қандай? Қытай, бұны қытай дейді. Е, жоқ, е, бұл, е, білмеймін. Короче, ол бір тілде сөйледім әйтеуір. Да ну, досым, онда ана ағаштарын алып кетейік кішкене, жерлерді дегендей. Е, мен жер жинап келемін онда, мына жерлер. Мыналар келе жатыр ма? Кел, жоқ, келе жоқ, кет, кірейік. А. Досым, кір бол. Алдында тиіскенде бізге құтылмаған еді. Де. Осы. Алдында, ё-моё, конкретно полицейлер екен. Досым. Ал. Бізді біліп қойған жоқ па? Бізді біліп қойған жоқ па екен? Білмеймін, есік алдында тұр ма? Кетті, ана выставка алайын, керек болып қалады. Е, енді егіншілік жасау керек, е. А, менде дәндер ұрлап алғанмын. Кә, маған лақтыр, маған лақтыр. Ана, ана. Сенде қанша дән бар? Менде көп. Қанша? Менде біреу ақ. Ё-моё, көп қой, досым. Заман көп қой сенікі. Е, енді бізге жерлер алып келіп, андай не істеу керек, не істеп алу керек? Е, досым, верстак Пеш мынаға жасаймыз қояйық. ба? Пеш жасаймыз ба? Так, досым, тоқта. Біздерге дейтін, короче, ағашың бар ма, досым? Ағашың ба? Иә, ағаш. Жоқ. О, міне, вот. Менде нан бар, нан. Досым, мә, саған біреуін істедім, біреуін істедім саған, мә. Ема, досым, байып жатырық да. О, кеттік, кеттік. И, тоқтасайшы. Ы? Жаңбыр жауып тұр ғой. И, басың істемейді, досым, да. Айбай, басым ола білмесе. Сондай болыпты деді. Ема, біз бұрында дейтін бай болдық, е. Тағам. И, қазір дейтін қарсы бомжикпіз ғой біз енді. Досым, кішкене жерлер жинақ. Сен үйден шықпа, досым. Ө? Ана атамандар келіп, қазір сені ұрып тастайды. Сен онда үйдің тірлігін бітіре бер, мә, давай. Қалай бітіремін міне? Отыра бер, қазір мен жер алып келемін. О, достар, енді менің досым дейтін главарларға кішкене қолына түсті. Енді главарлар оны ұстап алатын болса, аспанға лақтырып жіберді. Ойбай, досым, ойбай, құдайым ай е, на, бекиш. Е, мен кикбоксқа қатысқан, бауырым, атаге. Е, Макгрегор да, ну вообще не өлтіріп тастадық қой. Вот, кішкене жерлерді енді кейін алатын боламыз. Уа, күшті болды. Е, досым, мұнда келсейші, ё-моё. Ә, досым, түспе, түспе. Тамақ алсын. Неғып түстің оқа дейді, ё-моё. Досым, мен қазір келемін онда. Сикош, е, досым, мұнда келсейші. Е, мен дейтін көп жер жинадым, болды, тез тез тірліктер күтіп тұр біздерді. Күтіп. Ана сол жинаған жерлеріңді қойып шығып кет, мына жерді бітеп таста, сосын кейін бар ғой. Е, айтпақшы, менде жаңалық бар, досым. Ау, қандай? Е, ана жақта, короче, жаңағы атамандарды біреулер өлтіріп кетті. Жаңа ғана естіп келдім мен дейтін. Енді мына жерге кішкене жерлер істеп жүрейік, иә. Е, жоқ. Е, ағаш бар ма? Біздің күшіміз жетпейді, неғып десей, көрермендердің көмегі керек қой біздерге. Лайк керек қой, лайк. Енді бір примерно 9 лайк болса да, досым. Сонда 9 лайк. Ойбай, ойбай, аяғым, ё-моё, ема. Е. Енді біздерге дейтін 9 лайк керек болды да. Е, сатып алма, сатып алма. Сат жоқ менде дейтін. Ендеше көрермендермен давай деп жүр кішкене, Е, нубик. Көрермендер, давай. Давай дейді. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бүгін Челзи арнасы. Достар, иә, біздер дейтін бүгін нубтар атамандарға тиістік, короче, иә, дерзко болды. Иә, достар, жаңа айтып өткендей, біз егін шаруашылық, яғни кішігірім бизнес ашып жатырық, егінмен айналысып. Достар, егер егіншілігіміз дамып, егіншілік құрсын десеңдер, егіншілікті, яғни ары қарай жалғастырып кәсіп қылсын десеңдер, сендер бізге 9 лайк керек, сендерден бізге 9 лайк. Иә, достар, біздің оған әлі күшіміз жетпейді, себебі біз дейтін бомжбыз, иә. Әне анау, иә. Ән, иә, айтып тұр. Иә, достар, енді біздерге дейтін 9 лайк керек, достар, смело ұрып тастаңдар, және де сендерге көп көп рахмет. Рахмет, рахмет. И давайте. Давай. И тікеліп қой, бауырым. Давай. Alone, get up on the phone.